Сәлем башаңызға, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен оқтаусыз медовик тортының рецептімен бөлісетін боламын. Мен арнама тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Ал кеттік кірсейік. Ең алдымен балымызды водяной баняға қойып 20 минутта қайнатып аламыз. Содан соң балымызға аз содасын қосып, араластырамыз. Массамыз ұлғайу қажет. Осылай ақ көпіршіктеніп, содан соң бөлме температурасына ерген сары майды қосамыз, тағы да араластырамыз. Енді бөлек ыдыста жұмыртқаға қант қосып, миксерлейміз. Ұзақ миксерлеу керек. Көлемі ұлғаяды, және де массамыз ағарады. Енді балды массамызды аз-аздан қия отырып миксерлейміз, себебі жұмыртқамыз пісіп кетпеуі қажет. Ситадан өткізіп, онымызды саламыз. Онды аз-аздан қоса отырып миксерлеу қажет. Бірден салуға болмайды. Қамырымыз не дайын, осындай сұйықтықта болады. Енді біз кремімізге кірсейік. Ыдысқа бір жұмыртқа, қант, және де кукуруз крахмалын қосып, оны араластырамыз. Газын астын қосамыз. Бөлек ыдыста сүтті кішкене ғана қыздырып аламыз. Қайнатпаймыз, тек қана жылытып аламыз, және де аз-аздан қоса отырып, осылай үнемі араластырып отыру қажет. Қоюланғанша араластырып отыру қажет, өйткені асты күйіп қалуы мүмкін, не осылай қоюланғаннан кейін астын сөндіріп, және де сары май қосамыз жартысын. Енді сары май ергенше осылай араластырамыз. Бізде міне осындай қоюлықта шығады. Енді ысы күйінде бетіне пищевая пленка, немесе мен сияқты салафанный пакет қойып, барлық жерін жауып, суытуға қалдырамыз. Енді қамырымызға кірісейік. Пергамент қағазына қамырымызды құямыз, бір ожау, және де үстіне ситадан өткізілген ұнды салып, осылай қолмен дөңгелек етіп жайып шығамыз. Міндетті түрде фрекенбук пергамент қағазын қолдануға кеңес беремін, өткені паклан немесе басқа да пергамент қағаздары астына жабысып қалады, және де алуға қиындық тудырады. Ал фрекенбуктың пергамент қағазында оңай алынып, тым жабыспайды. Міне осылай 180 градуста немесе 200 градуста қыздырылған пешке шамамен 5-7 минутқа қоямыз. Содан соң осылай кальционның көмегімен бір формадан жандарын алып тастап, осылай кесіп шығамыз. Бұл оқтаусыз медовик тортының қамырының бір ерекшелігі, өте қождары жұп жұмсақ, міне видеодағыдай көргендеріңіздей, мысалы басқа да осын алдында жасаған мен кәдімгі медовиктерде
шамалы уақыттан кейін кождары қатып қалады, крем жаққанан кейін барып жұмсарады, ал мынау вообще қатпайды, міне осындай өте күшті шығады. Енді кремін жағуға кірісейік. Әр қайсына шамамен 2-3 қасықтан жағып шығамын. Енді қалған крошкілерді біз измельчительге, немесе блендерге, или өзінің оқтаудың көмегімен осылай ұсатып аламыз да, жандарын әрлеуге кірсеміз. Негізі 2 торт жасауға шығады, менде 9, барлығы 9 корж шықты, мен оны 2-ге бөліп 2 торт шығардым. Не осылай бетін әдемілеп шығамыз. Тортымыз міне осында болып шығады. Шамамен 2 сағатқа холдингке қоямыз. Содан кейін барып разрез күйінде міне өте жұмсақ, корждың өзі жұмсақ, ал крем жаққаннан кейін одан сайын өте керемет болып шығады. Жасап көріңіздер. Егер ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мархабат арнама тіркеліп қойыңыздар.